Ал жаз мезгілінің басталуымен өңірде балалардың терезден қорлау жағдайлары жиілеп кетті. Облыс орталығында бірнеше айдың ішінде мамандар екі қайғылы оқиғаны тіркеді. Бүлдіршіндердің қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында тәртіп сақшылары арнайы рейдтер алдын алу шараларын ұйымдастыруда. Егер үйде бала болса, терезені ашық қалдырмау қажет. Қанша жерден бақылап отырсаңыз да, сіз алшақтап кеткен бір секундтың өзі балаңыз үшін қауіпті болуы мүмкін. Қорғаныш құралдарына да толық сенуге болмайды. Бала қауіпсіздігін сақтау баршаға ортақ міндет. Кішкентай бүлдіршіндер өз-өздерін қорғай алмайтынын атана естен шығармау шарт. Соңғы жылдары өңірде балалардың терезеден құлау фактісі жиілеген. Бұған бірден бір себеп қауіпсіздік талаптарының сақталмауы. Тәртіп сақшылары өз кезегінде қауіпсіздік шараларына баса мән беруге шақырады. Қазіргі уақытта жазғы уақытының ыстық болуына байланысты көбінесе үйлердің терезелері ашылып, соның салдарынан балалардың терезеден құлау фактілері жиі кездесіп жатыр. Осы өткен ағымдағы жылдың 6 айында Өскемен қаласы бойынша екі факті тіркеліп, оның екеуі де қайғылы жағдаймен аяқталды. Сол себептен Өскемен қаласының тұрғындарын, әсіресе ата-аналарды терезе ашар алдында баланы қауіпсіз жерде екенін анықтап, әсіресе бұл терезеден құлау фактілері 3 пен 7 жас арасындағы балалар арасында болады. Себебі олар терезенің қаншалықты қауіпті екенін ол балаларға түсіндіру өте қиын. Сол себепті ата-аналарға балаларының қауіпсіздігіне өте мұқият болуды сұраймыз. Тәртіп сақшылары оқыс оқиғаларға жол бермеу мақсатында ақпараттық түсіндірме жұмыстарын тұрақты түрде жүргізуде. Зинастрогазыева, Диасталғатұлы, Алтай ақпарат.